Саламатсыздарбы, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы цитоплазманың қосмембраналы органоидтары. Бүгінгі сабағымызға байланысты бүгін цитоплазманың қосмембраналы органоидтары және цитоплазманың қосмембраналы органоидтарының құрылысы туралы өтеміз. Ең алдымен бірінші цитоплазма туралы анықтама беріп өтеміз. Бірінші цитоплазма бұл грекше цитус жасуша және грекше плазма қалыптасқан жасуша жарықшасы мен ядро арасын толтырып тұратын қоймалжың сұйықтық деп аталады. Бұл суретте көріп тұрғандарыңыздай бұл цитоплазманың құрылысы. Яғни мына жерде сіздер цитоплазманың сұйықтық қоймалжың сұйықтық зат екенін, яғни бұл жерде көріп тұрғандарыңыздың барлығы цитоплазма болып табылады екен. Жалпы біз органоидтарды екі топқа бөліп қарастырады екенбіз: мембраналы және мембранасыз органоидтар. Мембраналы органоидтарға бір мембраналы органоидтар және қос мембраналы органоидтар жатады екен. Бір мембраналы органоидтарға вакуол, лизосома, Golgi жиынтығы және эндоплазмалық тор жатады. Ал қос мембраналы органоидтарға митохондрия, ядро және пластидтер жатады. Мембранасыз органоидтарға рибосома, жасушалық орталық және миофибрилалар жатады. Ал енді бүгінгі сабағымызға байланысты біз мембраналы органоидтар, яғни цитоплазманың қос мембраналы органоидтары, олар митохондрия, ядро және пластид, осыларға анықтама беріп өтеді екенбіз. Ең алдымен митохондрия бұл грекше митос шөп және хондрон дән, ұзындығы 1 және 7 микрометр болатын, жасушадағы саны 50-ден 1500-ге дейін жететін ұсақ денешіктер болып келеді. Митохондрия қабығы екі қабат мембранадан тұрады. Ішкі мембрана митохондрияның ішкі қуысына қарай бағытталған көптеген қатпарлар мен өсінділерден түзіледі. Бұл қатпарлар кристаллар деп аталады. Латынша криста өсінді деген мағынаны білдіреді. Митохондрияның негізгі қызметі аденозин 3-фосфат қышқылын синтездеу болғандықтан митохондриялар күш беретін орталық деп аталады. Келесі қос мембраналы цитоплазманың қос мембраналы органоидтың бір түрі ядро. Бұл суретте сіздер көріп тұрғандарыңыз ядроның құрылысы. Атап кететін болсақ, ядроның құрылысына тоқталып кететін болсақ, ДНК жіпшелері ядроштан және ядро саңылауларынан, ядроның жарғақшасынан, ішкі мембрана, сыртқы мембрана және ядро шырынынан тұрады екен. Ал енді ядро дегеніміз не? Ядро бұл белоктар мен ферменттердің түзілуін қамтамасыз етеді және тұқым ақпаратты сақтайды. Ядро қабықшасы хромосома, ядрошық және кариоплазмадан тұрады. Келесі қос мембрана органоидтың келесі түрі пластид. Пластид деп аталады. Пластидтің өзін біз 3 топқа бөліп қарастырады екенбіз. Бірінші хлоропласттар, екінші хромопласттар, үшінші лейкопласттар. Соның ішінде хлоропласт дегеніміз не? Соның анықтамасын беріп өтетін болсақ, хлоропласт өсімдікке жасыл түс береді. Олар өсімдіктер жапырақтары мен басқа да жасыл мүшелерінде болады. Келесі түрі пластидтің түрі хромопласт. Хромопласт өсімдікке түрлі түс береді. Олар өсімдіктердің гүлінің, жемісінің, сабағы және жапырақ клеткаларының цитоплазмасында болады. Келесі түрі пластидтің лейкопласт деп аталады. Лейкопласт бұл өсімдіктің түссіз бөліктерінде сабақ, тамыр, түйін және клеткаларының цитоплазмасында болады екен. Яғни бұл осы пластидтердің 3 түрінің анықтамасы болып табылады екен. Жалпы сабағымызды қорытындылайтын болсақ, қос мембраналы органоидтар дегеніміз не? Соны қорытындылап кететін болсақ, қос мембраналы органоидтар екі қабатты мембранасы бар құрылымдар болып табылады. Олар жасушаның тіршілігі үшін ең маңызды процестерді қамтамасыз етеді екен. Келесі сабақта кездескенше қош сау болыңыздар.